Жаздың алғашқы күннен аптап ыстық басталғалы тұр. Қазгидромет еліміздің оңтүстігінде сынап бағамы 43 градусқа дейін көтерілетінін ескертті. Тіпті теріскейде де плюс 41-ге дейін ыстық болмақ. Еліміздің аумағынан ығысып бара жатқан антициклонның әсерінен таулы аймақтар және батыста өткінші жаңбыр жауы мүмкін. Ал жалпы биылғы жаз әдеттегіден ыстық және қуаңшылық болады деп күтілуде. Аңқаны кептірер ыстықта далаға шықпауды және өзен көлдерде шомылғанда абай болуды ескертеді мамандар. Согласно консультативному прогнозу, жазда республиканың басым бөлігінде температуралық фон нормадан жоғары, тек солтүстік аймақтарда норма шамасында күтіледі. Республиканың солтүстік батыс және солтүстік шығыс жартысында фронтальды бөліктердің өтуімен және солтүстік теңіз ауданынан келетін суықтың әсерінен ауа температурасы күндіз плюс 38 градустан плюс 20 градусқа дейін ауытқуы мүмкін. Ал оңтүстік батыс жартысында сынап бағаны плюс 45 градусқа дейін жоғарылайды деп болжанады.